Армысыздар, ТДК 42 арнасында қортынды кешкі жаңалықтар. Студияда Айдос Мәлігұлы. Алдымен аңдатпа. Антитеррористік орталықтың мәліметінше, бүгінгі күні елімізде 3,5 мың білім және мәдениет нысаны террористік қауіпке жауап бере алмай отыр. Статистика комитетінің мәліметтеріне сәйкес, ел ішінде жасырын жұмыссыздықты есептемегенде, жұмыссыз азаматтардың саны 440 мың адамнан асқан. Жеке басты куәландыратын құжатқа енді үйге отырып ақ тапсырыс беруге болады. Антитеррористік орталықтың мәліметінше, бүгінгі күні елімізде 3,5 мың білім және мәдениет нысаны террористік қауіпке жауап бере алмай отыр. Бұл мәселе бүгін өткен парламент мәжілісінің жалпы отырысында талқыланып, депутаттар тарапынан сыналды. Нысандарды қажетті қауіпсіздікті сақтау жүйесімен қамту үшін қыруар қаржы қажет. Алайда қазір қауіпсіздік мәселесі ақша болса қамтылады, болмаса қажеті жоқ деген көзқараспен кенже қалуда. Мысалы, мектептерде бейне бақылаумен, дабыл жүйесімен және турникетпен қамтамасыз етуге жергілікті бюджеттен әкімдіктер қаржы бөлуі тиіс. Мәжілісмендер қауіпсіздік мәселесін қамтуды талап ету керек деп даурығып отыр. Мәселе мектептердегі қауіпсіздік мәселесіне келгенде мәжілісмендер жақында Тараз қаласының мектеп оқушысын зорлау фактісін еске алды. Өздеріңізге мәлім, сабақ жүріп жатқан кезде қыз баланы сырттағы дәретханада зорлап кеткен болатын. Күдікті 38 жастағы ер азамат ұсталды. Осы оқиғадан соң еліміздегі 2500 мектептің дәретханасы далада орналасқаны мәлім болды. Ал антитеррористік орталықтың мәліметінше бүгінгі күні елімізде 3,5 мың білім мен мәдениет нысаны террористік қауіпке жауап бере алмай отыр. Аналогично здесь. Вот все случаи. Мектептерде қауіпсіздік шарасы қамтылмаған, ауруханаларда өткізу режимі жоқ. Өйткені бізде қауіпсіздік мәселесін ақша болса қамтимыз, жоқ болса қажет емес. Біз сіздерден қатаң талап қойды сұраймыз. Ақша ең алдымен қауіпсіздікке бөліну керек. Талап жоқ. Тараздағыдай опық жеп қалғанша қозғалмайсыздар. Өз кезегінде министр Смайылов мектептерде ең басты бейне камера орнату қажет екенін атап өтті. Бұдан бөлек тиісті офицер отыруы керек. Бас қаржыгер нысандардың қауіпсіздік шараларына жұмсаған қаражатын тексереміз деуден басқа жауап айта алмады. Мысалы, кейбір жұмыстар іске асырылмай қалса, онда ішкі аудит органдары келіп, оны тексеріп, тиісті жауапкершілікке тартады. Өте көп тексерілген фактілер және нәтижесі де бар. Сонымен мектептерде бала қауіпсіздігіне кім жауап береді? Кіреберісте отыратын күзет зейнеткерлік жастағы апай. Егде жастағы әйел мектепке қауіп төнген сәтте балаларды қорғай алмайтыны сөзсіз. Арнайы күзет жоқ. Мектептің бәрінде бірдей бейнебақылау орнатылмаған. Турникеттердің өзіне бүкіл мектеп қол жеткізе қойған жоқ. Мұның бәрі қаржыға келіп тіреледі. Жергілікті бюджетте ақша жоқ. Бұл тегін орта білім беретін мектептердегі жағдай. Ал Назарбаев зияткерлік мектеп сияқты ақылы мектептерде қауіпсіздік шарасы толық қамтылған. Себебі ол нысандардың қаржысы бар. Террорға қарсы орталық болса қауіпсіздікті қамтуды талап етеді. Нет, это деньги не очень большие. Бұл көп ақша емес. Орташа алғанда алғашқы сома 1,5-2 миллионнан 11 миллион теңгеге жетіп жығылады. Қаржылық ауыртпашылықты төмендету үшін егер мектеп қалада орналасқан болса, маңайында жол бойында көшені бақылайтын бейне бақылау болса, ол мектепке орналастырудың қажеті жоқ. Дегенмен шенеуніктердің бұл уәждері депутаттарды қанағаттандырмады. Олар мектептерде қауіпсіздік шарасын күшейтуді, ол үшін талапты қатаңдатуды ұсынды. Ал құзырлы органдарды бір сілкіп алуға кеңес берді. Извините, когда грохнет, нам без разницы будет, какая она собственность. Ертең ол опырылып құлағанда бізге оның кімнің меншігінде болғаны бәрібір болады. Ақша бар. Егер де жергілікті немесе орталық мемлекеттік органның қандай да бір басшысы жауапкершілікті сезінбесе, онда үкімет оны шақырып бір сілкілеп алсын. Мектептегі балалардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету біздің міндетіміз. Билік дегеніміз сіз бен біз. Бұл не деген бейқамдық? Қаржы министрлігінің мәліметінше үкімет терроризмге және діни экстремизмге қарсы күресу үшін 5 жылға арналған тиісті бағдарлама қабылдады. Биыл сол бағдарламаны жүзеге асыру үшін 58 миллиард теңге бөлген. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, елордадан. Статистика комитетінің мәліметтеріне сәйкес ел ішіндегі жасырын жұмыссыздықты есептемегенде жұмыссыз азаматтардың саны 440 мың адамнан асқан. Ал өз кезегінде өткен жылы Қазақстанға Өзбекстан мен Тәжікстаннан ғана 551 мың еңбек мигранттары келсе, 2019 жылы бұл көрсеткіш 600 мыңнан асты. Ақ жол партиясы Қазақстандық еңбек үшін
мигранттарын алмастырып жатыр деп алаңдайды. Бүгін мәжілістің жалпы отырысында депутат Берік Дүйсенбинов бастаған ақжолдықтар премьер-министр Асқар Маминге депутаттық сауал жолдап, қазақстандық азаматтарды еңбек нарығына көбірек тартуды сұрады. Жұмыссыздықты азайтуға, халықты жұмыспен қамтуға арналған үкіметтің бағдарламасы жұмыс істемей отыр. Себебі статистика басқаша сөйлейді. Елімізге рұқсатсыз келіп жатқан шетелдік азаматтардың шынайы саны ашық айтылмайды. Тек ағымдағы жылы Қазақстанға 600 мың еңбек мигранты келген. Мысалы, көші-қон комитетінің мәліметіне сәйкес 2018 жылы Қазақстанға Өзбекстан мен Тәжікстаннан ғана 521 мың еңбек мигранттары келсе, 2019 жылы, яғни биыл, бұл көрсеткіш 600 мыңнан асады деп болжанып отыр. Бірақ бұл мигранттардың саны Еңбек министрлігінің шетелдік жұмыс күші квотасы бойынша есебінде ескерілмейді. Сондай-ақ шетел азаматтарының Қазақстаннан сыртқа қанша қаржы шығарғандары жөнінде де ешбір ресми ақпарат жоқ, дейді депутат. Еңбек министрі шетелдік жұмыс күшін азайту үшін жұмыс істеп жатырмыз деп ақталды. Квота на привлечение иностранной рабочей силы. Шетелдік жұмыс күшін тартуға жылда квота беріледі. Биыл шетелдік жұмыс күшін шақыру квотасы 49 мың адамды құраған. Біз оны 29 мыңға қысқартуды ұсынып отырмыз. Ал заңсыз миграцияға келсек, миграция заңын бұзған 126 мың адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 9 мың адам елден шығарылды. Үкімет шеттен жұмыс күшін тартып жатқанда ел ішінде жұмыс таба алмай сабылып жүргендер саны артып отыр. Статистика комитетінің мәліметіне сәйкес, ел ішіндегі жасырын жұмыссыздықты есептемегеннің өзінде жұмыссыз азаматтардың саны 440 мыңнан асқан. Бұндай жағдай уәкілетті мемлекеттік органдар тарапынан еңбек нарығының ахуалына жеткіліксіз көңіл аударған туындап отыр деп есептейміз. Депутаттар еңбек мигранттарының санын ескергенде шетел асқан қаражат көлемі миллиардтап есептеледі, дейді. Ал Қазақстан азаматтарын көбірек тартса, ол қаржы ел экономикасында қалар еді. Осылайша қазақстандық еңбек күшін мигранттармен алмастырып жатыр деп алаңдаған ақжолдықтар үкімет басшысынан ел азаматтарына басымдық беруді сұрады. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Орал қаласында полиция департаменті жергілікті полиция қызметі басқармасының қызметкерлері мен жүргізушілер арасындағы көлік тәртібін сақтау, жол көлік оқиғасын төмендету, сондай-ақ жол ережесін бұзудың алдын алу мақсатында қауіпсіз жол жедел профилактикалық іс-шарасы ұйымдастырылуда. Шара аясында бір айдың көлемінде 4500-ден астам жол ережесін бұзу фактісі анықталып отыр. Жауаптылар заңға бағынбаған көлік жүргізушілерін қайтып тізгіндемек. Арна тілшісі Ақбота Болатқызы жалғайды. Батыс Қазақстан облысы әкімінің берген тапсырмасымен Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің нұсқауына сәйкес Орал қаласы аумағында 2019 жылдың қараша айының бірінен 2020 жылғы қаңтар айының бірі аралығында қауіпсіз жол жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілуде. Іс-шараның алғашқы айында 4500-ден астам жол ережесін бұзғандар анықталды. Оның ішінде 190 азамат көлік құралын басқару кезінде ұялы телефон пайдаланған, 80 жүргізуші көлік құралын рұқсатсыз қайта жабдықтаған, 79 жайт жаяу жүргізушілерге жол бермегендермен тіркеліп, ал жолдың белгіленбеген жерінен өткен қала тұрғындарына 1780 хаттама толтырусында әкімшілік құқық бұзушылықтар анықталған. Шараның мақсаты жолдағы апаттылықты азайту болатын. Бүгін, яғни жергілікті атқарушы органдармен көліктегі инспекциясымен және қалалық Нұр Отан партиясымен бірлесіп, жүргізушілер тарапынан жол берілетін бұзушылықты алдын алу және жолын кесу бойынша реттік шаралар өткізілуде. Полицейлер рұқсат берген жылдамдықты жоғарылату, басып озу ережелерін бұзу, жол қиылысындағы ережені бұзу, қарсы жолға шығу, ішімдік ішкен күйде көлікті басқару, сондай-ақ автокөлік жүргізушісі телефонмен сөйлесу сияқты жол ережелерін бұзғандарға аса назар аударды. Бұл составлен административный материал по статье 590 части 7. Также у вас права просрочены, вы, получается, не имеющие. У вас будет 612 часть 2. Машина будет выдворена на спецстоянку. Вы согласны с своим правонарушением? Еске салсақ, шаһарымыздың өзінде биылғы жылдың 11 айында 180 жол көлік оқиғасы тіркеліп, 43 адам қаза болып, 200-дің үстінде тұрғын әртүрлі деңгейдегі дене жарақатын алған. Ақбота Болатқызы, Мерболат Жағипаров, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Жеке басты куәландыратын құжатқа енді үйде отырып-ақ тапсырыс беруге болады. Бұл туралы бүгін Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті ұйымдастырылған брифингте сала мамандары мәлімдеді. Аталмыш жұмыстар президент тапсырмасы аясында қағаз бастылықтан арылу бағытында атқарылып отыр.
Айта кету қажет, ескіден жаңаға көшкенде ғана онлайн қызмет түрін пайдалана аласыз. Мерзім аяқталған жеке куәліктің жаңа нұсқасына ауыстыратын болсаңыз, үйде немесе жұмыста отырбақ, рәсімдеуіңізге болады. Сонда халыққа қызмет көрсету орталығына барып, ары-бері сабылмайсыз. Суретіңізді арнайы белгіленген тәртіп бойынша құзырлы мекемеге жібересіз. За 11 месяц у нас, например... Аталған қызметті облыс бойынша 11 айда 6000 адам пайдаланды. Бұл жұмыс сапасын арттыруда. Өйткені тұрғындардың да біздің де жұмысымыз жеңілдеп отыр. Сонымен қатар төлқұжат суретінің сапасын арттыру мақсатында үстіміздегі жылдан бастап арнайы кабина мен кәсіби фотоаппарат жұмысқа енгізілді. Баспасөз алаңында алимент төлемей жүргендер жайы туралы ақпарат берілді. Мәселен, өткен жылға қарағанда туған баласының алдындағы парызын өтемей жүргендердің саны 18% азайыпты. Егер де біздің Қазақстанның ішінде жүрсе, егер де мына басқа шетелдерге шығып кетсе, оларға біз банаға айтқандай, не тапсырмалар береміз. Осындай бағытта жұмыс банаға не іздестіру жұмыстарын атқарыңызшы деп. Сол қызметтерін бәрін атқарғаннан кейін олар бізге хабарлайды. Осындай жерде тұрақтанса тұрақтанып отыр, сол жерде сол қағаздарды біз банаға сот орындаушыға жібереміз. Анықтағаннан кейін біздің мақсатымыз ең бірінші анықтап тұрақты жерін білу керекпіз, ол кісінің өзін табу керекпіз, сол жерде тұрып жатса, соны қабылдаймыз, сол жерде тұрып жатыр. Сонымен қатар брифингте шетелден келген мигранттардың жайы туралы да сөз болды. Мәселен, өзге елдерден 11 айда 19000-нан аса шетелдік облыс территориясына келсе, олардың 7000-нан астамы нәпақа көзін іздегендер. Ал мигранттардың қатысуымен көп жағдайда ұрлық пен ұсақ құқық бұзушылықтар тіркелетін көріледі. Оларды жазалау шаралары қос мемлекет арасындағы келісімшарт негізінде жүзеге асырылады. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Кешелі бүгін Орал қаласында құқықтық тәртіп аясында қысқы карта атты акциясы өткізілуде. Оның аясында шаһардағы үйсіз-күйсіз жүргендер есепке алынып, құжаттары жоғалтқандар анықталуда. Шара Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің бастамасымен ұйымдастырылып отыр. Орал қалалық полиция басқармасы жаппай қабылдау тарату орнына кеше 78 тұлға, бүгін түске дейін 35 белгілі тұрағы жоқ тұлғалар жеткізілді. Қаланың әр аумағынан жиналған кезбелер дәрігер тексеруінен өтіп, олардың құқық бұзушылыққа қатысы бар жоғын анықтау мақсатында саусақ іздері алынды. Кейін жиналғандарға әйелдерді қорғау орталығының мамандары ыссы тамақ таратты. Осы қабылдап тарату орталығына 78 адам жеткізілді. Солардың ішінде 3 адам жеке басын куәландыратын құжаты полиция департаментінің барлық есебімен тексеріліп, анықталмағанына байланысты Орал қалалық әкімшілік мамандандырылған сотына жолданып, 3 адам осы қабылдап тарату орталығына орналастырылды. Жиналғандар арасындағы тұлғалардың жағдайы әртүрлі. Бірінің үйі күйі жоқ болса, енді бірі белгісіз жағдайда құжаттарын жоғалтқан. Документімді істетіп отырмын ғой. Қандай? Синтер адаптация жатқан. Құжаттарым жоғалтып алып едіңіз? Иә, өзіміз центрдан деттен алып келдік. Болды. Сізге мамандар қай уақытта дайын болады деп айтты. Не себепті? Қандай жағдаймен жоғалды? Енді бір екі үшін деп қалды. Қандай жағдаймен жоғалтып алдыңыз құжаттарыңызды? Біреу ұрлап кетті ма, қалай? Ешкім ұрлаған жоқ, жұмыс бабында жүргенде атамнан түсіріп алды. Қысқы карта жедел алдын алу шарасы алдағы уақытта дәстүрлі түрде ұйымдастырылмақ. Ал құжаттар жоқ азаматтар бейімде орталығында орналастырылып, олардың жеке басының құжаттары жинақталып, жұмысқа орналастыруға қарекет жасалмақ. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы балықты құтқару шаралары жүйелі түрде өткізіліп келеді. Мұндай шара өзен көл айдындарындағы балықтардың қыс мезгілінде қажетті оттегімен қамтамасыз ету үшін қажет. Мамандар жауапты іске күз мезгілінен бастап әзірленеді. Қолға алынған шара аясында жайық, шаған және ілек өзендеріндегі аязға шыдас бермес деген тереңдігі аз 117 су айдындары тексерілген. Ал мұздың қалыңдығы 50 сантиметрге жеткен су қоймаларындағы балықтар ауланып, басқа өзендерге тасымалданады. Хотелось бы, чтобы это больше имело... Көл суының тең жартысын мұзғырайды. Бұл су астындағы оттегінің азаюына, судан балықтардың жаппай қырылуына алып келуі мүмкін. Сондықтан арнайы құралдардың көмегімен көлдің бір жерін ойып, екінші жерінен су жіберіледі. Ал ол су өзімен бірге көл астына ауаны да ала кіреді. Ақжайық инспекциясы қызметкерлері жыл сайын оттегін жіберу жұмыстарын жүргізеді. Бұл өте көне тәсіл.
Жастары белсенді елдің ертеңі жарқын. Кеше Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің қабырғасында жастар жылы аясында тәуелсіздік күніне орай БХМУ жұлдызды студенттер сыйлығын табыстау рәсімі бар салтанатымен өтті. Байқауда республикалық халықаралық деңгейде білім додалары мен спорттық сайыстарда университет абыройын асқақтатқан белсенді әрі студент жастар өз араларынан анықталып, 9 аталым бойынша марапатталды. БКМУ жылдызы студенттер сыйлығы жемісті ғылыми шығармашылық спорттық жетістіктеріне орай дарынды жастарды қолдау мақсатында жыл сайын дәстүрлі түрде өткізіліп келеді. Өткені еліміздің ғасырға жуық тарихы бар Мұхаммед Өтемісов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті ұжымы жаңа қоғамдағы жоғары саналы ұрпақты дайындау мен тәрбиелеуде бар күшін салуда. Аталмыш шара республикалық халықаралық деңгейде білім додалары мен спорттық сайыстарда университет абыройын асқақтатқан белсенді жастарды 9 аталым бойынша марапаттауға бағытталған. Ең басты мақсаты жобаның осы жастар жылына орай жастарымызға кең мүмкіндік ашу, жастарға қолдау көрсету. Бұл дәстүрлі түрде өтеді. Осы жобаңыздың бастау алғаннан бастап талай университет тарихында мықты студенттерімізді марапаттаған болатынбыз. Қазақстандықтардың әл-ауқатын өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру атты жолдауында елбасы 2019 жыл елімізде жастар жылы деп аталатынына екпін түсірді. Жастар жылы көп қырлы көлемді жұмыстар мен бәсекеге қабілетті қоғамды дамытудың шығаршың болуы тиіс. Биылдың өзінде жол картасы бойынша 500 миллиард теңге жастарға шәкіртақы, грант, жатақхана, несие беруге арналды. Күні кеше студенттердің шәкіртақысы 25%-ға көтерілді. Көптеген жұмыстар біздің жастарымыздың атқарып жатқан. Жалпы қарап отырсақ, осы көп жылдардан бері өзіміздің университетімізде студенттік қозғалыс, студенттердің жұмысы, жастардың жұмысы, жастардың атқарып жатқан жұмыстары жүйеленіп, кешенді түрде жалпы негізгі өздерінің алдына мақсат қойып, сол мақсатқа көбіне өздерінің ұйымдастырған жұмыс арқылы қол жеткізіп отқан жастарымызға әрине біздер өте ризамыз. Байқауға 130-дан астам студенттер қатысты. Әр факультеттің белсенділерін факультет пен студент деканаттары ұсынды. Ал ақтық мәреге 27 студент іріктеліп алынып, оның 9-ы жеңімпаз қатарынан көрінбек. Байқауда жарқ етіп, жарып шыққан жастарды аталмыш білім орданың басшылық құрамы мен жастар ісі жөніндегі комитет анықтаған болатын. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев осы жастар жылын жалғастыру үшін келер жылды еріктілер жылы деп атады. Орал қаласында жұмысшылардың құқығын қорғап, еңбек заңнамасын сақталуына үлес қосып жүрген кәсіподақ мүшелері марапатталды. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысында 1000-нан астам бастауыш кәсіподақ ұйымы бар. Еліміздің басты мерекесі тәуелсіздік мерекесінің қарсаңында еңбек заңнамасы мен жұмысшы құқығын сақталуын қадағалайтын барлық бастауыш кәсіподақ орталықтарының мүшелері бас қосты. Салтанатты жиын барысында сөз алған жандар талай боздақтың қанымен келген азаттықтың қадіріне тоқталып, бүгінгі тәуелсіз елдің бағындырған белестері туралы баяндап берді. Біздер міне негізімізді қаладық, бірақ та алдымызда үлкен тарих бар. Елбасымыз айтқандай мәңгілік ел боламыз. Өзіміздің терең тарихымызды қайтадан ата-бабалардың тарихтан жалғастырып, осында егемендігімізді өзіміз қолымызға алып, жоғалтып алмай, соны нығайта беруге ол бәріміздің ісіміз, бәріміздің мақсатымыз алдында тұрған, сол егеменді жолымызда біздің бірлесіп істеп жатқан еңбегіміз жемісті болсын деп айтқым келеді. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында облыс көлемінде жұмысшылардың құқығын сақтап, келеңсіз жағдай болмауына атсалысып жүрген белсенді кәсіподақ мүшелері марапатталды. Біз әрбір ұстаз осы облыс көлеміндегі кәсіподақ ұйымының қолдауын сезінеміз. Себебі кез келген ұстаздың өзінің ойында жүрген сұрақтары болатын болса, әртүрлі құқықтық көмек қажет болатын болса, осы облыстық кәсіподақ білім саласы бойынша кәсіподақ ұйымына жолығады. Демалыс сауықтыру орындарына жіберіп белсенді кәсіподақ ұйым мүшелерін, олардың мәртебесін асыру бойынша біз жалпы мына білім саласындағы кәсіподақ ұйымының жұмысына өте ризамыз. Қазіргі таңда Батыс Қазақстан облысында 1000-нан астам бастауыш кәсіподақ орталығы жұмыс жасайды. Олардың құрамында 80,000 адам бар. Кәсіподақ Қазақстан кәсіподақтары осы тәуелсіздік алғаннан жұмыс істеп келе жатыр. Оның бірінші мақсаты міндеті адамдардың құқы, әлеуметтік экономикалық құқықтарын қорғау. Бұл жаңағы ұжымдық шарт мәселесі, жаңағы жазатайым оқиғаларды болдырмау, сондай мәселелермен осы 15 салалық локалдық
кәсіподақтар біздің облыста жұмыс істейді. 2019 жылы 600-ден астам батыс қазақстандық кәсіподақ мүшелерінің кеңесіне жүгініпті. Ажар Хамитова, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК Ек телеарнасы. 13 желтоқсанда Мечта дүкендер желісінде түнгі жеңілдіктер науқаны ұйымдастырылмақ. Көңіліңізден шыққан барлық тауарды арзан бағамен сатып алудан қапы қалмаңыздар. Сондай-ақ әрбір тұрмыстық техниканы 24 айға дейін бөліп төлейтін мүмкіндікте қарастырылып отыр. Қылышын сүйретіп қыс келгенде дүкен аралап қалтаны қақпайтын сапалы тауар іздеудің өзі мұң. Мұны ескерген Мечта дүкендер желісі 1990-ның 13-інде түнгі жеңілдіктер науқан ұйымдастырып отыр. Акция дүкен сөресіндегі барлық тауарларға арналған. Салмамандары тауар бағасын 24 айға дейін бөліп төлеуге болатын айтады. Дүкен сөресіндегі теледидар, ұялы телефон, компьютер, ноутбук, кір жуатын машина, тоңазытқыш пен ас үйге қажетті тауардың барлығын арзан бағамен сатып алудан қапы қалмаңыздар. Уважаемые жители и гости города. Самый легкий способ. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары армандаған тұрмыстық техниканы Мечта дүкендер желісінен арзан бағаға сатып алуға болады. 13 желтоқсанда барлық Мечта дүкендер желісінде түнгі жеңілдіктер науқанын ұйымдастырамыз. Сондай-ақ әрбір тауардың құнын 2 жылға дейін бөліп төлеуге болады. Мечта дүкендер желісі сіздерді Құрманғазы көшесі 69 мекенжайында орналасқан Азиз сауда үйі мен Сырымдатов көшесі 11 мекенжайында асыға күтеді. Қысқа жеңілдіктер науқанынан қапы қалмаңыздар. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар легі осындай. Жаңалықтарымызды әлеуметтік желіден tdk42.kz сайтынан қарай аласыздар. Бар жаңалықты біліп қайтатын, ақиқатын ашып айтатын tdk42 телеарнасы әр шаңырақта қосулы болсын ағайын. Эфирде жүздескенше.